Қайырлы күн, қадірлі көрермен, тікелей эфирде Түркістан 24 студияда Ақтарға Мұхаддас. Елдегі айып тұрақтарында 5000 мопед қамауда тұр. Бұл туралы ішкі істер министрі Ержан Саденов бүгінгі үкімет отырысында айтты. Еліміздегі жол сапасы мен жолдағы қауіпсіздік мәселесі қаралған жиында біраз дерек анықталды. Ең соңғы жыл басынан бері 6 миллионға жуық жол ережесін бұзудың жолы кесіліп, 12 мыңнан астам мас жүргізуші ұсталған. Премьер-министрдің тапсырмасы бойынша жолдағы қауіпсіздікті қамтамасыз ету және апаттар мен өлім-жітімді азайту үшін жүйелі шаралар әзірленеді. Соның бір дәлелі мопедтердің қозғалысына қатысты заң жобасы қазір сенаттың қарауында жатыр. Мен жаңағына бүгінгі егемен Қазақстанда шыққан мақаланы оқып шықтым. Мопедтің мәселесі уайымға айналып деген. Сол мақалада көрсетілгендей, биылдың өзінде мопедтердің қатысуымен болған апаттарда 27 адам қаза тапты. Бұл масқара деректер. Осы мәселені қалай шешіп жатырмыз? Оза Сабаева, я проблемалар бар. Көбінесе өздеріңіз білетіндей, бұл мопедтерді басқаратын жасөспірімдер мен жаңа курьерлер. Заңнамалық шарада қазір қабылдаудамыз. Барлық мопедтерді біріншіден тіркеуге алынады. Одан кейін мемлекеттік номер беріледі. Содан кейін ол мопедтерді жүргізу үшін куәлік алу керек болады. Қазір заң жобасы сенатта, Орызабай. Сонымен қатар біз бұл жұмысты оған қарамастан жүргізіп жатырмыз. Бүгін күнде 39 мың жүргізуші анықталып, тәртіп жазаға тартылды. Оның ішінде 202 кәмелетке толмағандар, олардың ата-аналары тартылды. Ал арнайы жаңағы жол ережелерін өрескел бұзған үшін арнайы штраф санкция дейміз, соларға 5 мыңнан артық мопедтер қамалды. Бұл жұмысты жалғастырамыз. Жол жөндеуге қажетті бюджетті дұрыс үйлестіру керек. Бұл жергілікті жердегі әкімдердің жұмысына тікелей байланысты. Облыс әкімі Дархан Сатыбалды жол сапасына қатысты жиында осылай деді. Аудан қала әкімдері мен Қазавтожол және жауапты басқарма өзара тығыз байланыста жұмыс істеп, мердігерлердің жұмысы мен асфальт сапасын бақылауда ұстау қажет екенін айтты. Толығырақ келесі сюжетте. Биыл Түркістан облысында елді мекендерде 191 жобаны жүзеге асыру жоспарланған. 630 шақырым жолды жөндеу жоспарланып, жыл соңына дейін 331 шақырымдық 122 нысан пайдалануға берілмек. Осылайша жауаптылар өңірдегі жақсы және қанағатты жағдайдағы жол үлесін 93.7%-ға жеткіземіз деп отыр. Индикатор бекітілген болатын республикалық. Бүгінгі таңда бізде жылдың қорытындысымен 94%-ға жету жоспарымыз бар. Бірақ жетпей қалу қауіпіміз бар, себебі жағында қаражат бөлінбегеніне байланысты жыл қорытындысымен 93.7%-ге жетеді деп жоспарымыз. Бүгінгі таңда, Дархан Келдиевич, бізде 244 нысанға жұмыс атқарылуда. 1100 шақырымға 37.6 миллиард теңге қаражат қаралып отыр. 244 нысанын 149 нысанын пайдалануға беріледі. Жол салу барысындағы жұмыстармен қолданылып жатқан материалдардың сапасы автор техникалық қадағалаушы мекемелерден бөлек ұлттық сапа орталығының Түркістан облысы бойынша филиалының бақылауында. Тексеру жұмыстарының нәтижесінде осыған дейін 343 кемшілік анықталып, 5 миллион 700 мың теңге айыппұл салынған. Ал жол салу мен жөндеу жұмыстарына қажетті қаражатты дұрыс үйлестіру жергілікті әкімдердің басты міндеттерінің бірі болмақ. Қаржын табыңыздар, жергілікті бюджеттің нелерін доходын көтеріңіздер. Әрбір аудан қала әкімі сомен жұмыс істеу керек. Сомен осындай шешілмей отырған мәселелерді шешеміз. Араласу керек, жұмыс істеу керек. Аудан әкімдігімен бірге басқармаларда бірге жауап береді. Ауыл шаруашылық болса ауыл шаруашылық, жол болса жол, кәсіпкерлік болса кәсіпкерлік, бәрі бірге жұмыс істеу керек. Бөлінбеу керек. Айта кетейік, Түркістан облысы бойынша автомобиль жолдарының жалпы ұзындығы 17702 шақырым. Оның ішінде республикалық маңызы бар жолдар 723 шақырым, облыстық және аудандық маңызы бар жолдар 5717 шақырым. Ақтарға Мұхаддас, Әбдішүкір Әділжанұлы, Түркістан 24.
Түркістан облысында апатты мектептердің мәселесі шешілуде. Бүгінде ескірген 4 білім ордасының құрылысы жүріп жатыр. Жыл соңына дейін оның 3-і пайдалануға берілмек, сондай-ақ биыл 3 ауысымды мектептерге қажетті ғимараттар салынып бітеді деп жоспарлануда. Бұл туралы әкім аппаратының апталық мәжілісінде облыстық білім басқармасы басшысының міндетін атқарушы Жандос Махамбетов айтты. Қазіртанда облыстағы 4 мектеп апат мектеп болып табылады. Ол Қазіртаудан Тұрбат елді мекендегі Тұрбат Тула мектебі, Жетісай Қызылқұм ауылындағы Сарыарқа жалпы орта мектебі, Сарыарқа қаласындағы Сүлейменов атындағы мектеп, және де Созақ ауданындағы Шолаққорған ауылындағы Алтынсарин мектебі. 4 мектептің Тұрбат Тула және де Сүлейменов Алтынсарин атындағы мектептердің мәселесі 2024-ші шешіледі. Ал қалған Жетісайдағы мектеп 2025-ші жыл жайлы мектеп жобасы аясында шешім табатын болады. Сонымен қатар, биыл облыстағы 321 білім мекемесінде жөндеу жұмыстары жүріп жатыр. Ол үшін 20 миллиард теңгеден астам қаржы бөлінген. Одан бөлек өңірдегі 106 мектептегі жылу жүйесін табиғи газға ауыстыру жұмыстары да қарқынды. Жиын соңында облыс әкімі Дархан Сатыбалды жауаптыларға нақты тапсырмалар беріп, оқушылар қауіпсіздігін сақтау, білім саласындағы инфрақұрылымды жақсарту жұмыстарын баса айтты. Аппарат сіздер қарап, әрбір мектеп бойынша өздеріңіз маған не беріңіздерші, мәлімет, реально ситуация қандай екен. Маған жай ғана емес, маған нәтиже керек. Бірінші қыркүйекке 100% барлық күрделі жұмыстар, газға қосылу мәліметтерін енгізіп қойыңыздар протоколға. Сүйінші бокстан ұлттық құраманың ең жас спортшысы Мұхаммед Сабыр Базарбайұлы Париж Олимпиадасының ширек финалына жолдама алды. Түркістан жұртшылығы да жерлесінің жекпе-жегінен қалыс қалмай, бір үйдің баласындай орталыққа жиналып жаппай қолдау көрсетті. 1:8 финал жекпе-жегі қалай өтті, оны толығырақ келесі бейне материалдан көрейік. Шақар жұртшылығы түн ұйқысын қиып орталыққа жиналды. Ондағы мақсат Париж төрінде шаршалаңға шыққан жерлесі Мұхаммед Сабырға қолдау көрсетіп, жанкүйері болу. Амфитеатрға жекпе-жекті тамашалауға асыққандардың басым көпшілігі жастар. Өңір жастары төрткүл дүние көз тіккен байрақты бәсекеде, яғни Париж төрінде өтіп жатқан олимпиадада Қазақстан елінің намысын қорғайтын спортшыларға жанкүйерлік танытып келіп отырмын. Түркістан облысының тумасы Мұхаммед Сабыр Базарбайұлы арнайы рингке шыққалы жатыр. Барша Түркістан облысының тұрғындары, біз осы өз жерлесімізді қолдаймыз. Біз Қазақстан елінің спортшыларымен қашанда біргеміз. Биылғы олимпиадада алтыннан олжа салып барлық спортшыларымыз еліміздің мерейін үстем етуіне шын жүректен тілектеспіз. Гонг соғылысымен Мұхаммед Сабыр нық қадаммен алғашқы әрекеттерін жасап бақты. Қарсыласы да осал емес. Ханчжоудағы жазғы Азия ойындарының күміс жүлдегері тайпейлік Чу Ен Лайден. Дегенмен жерлесіміз жекпе-жекті толықтай өз қадағалауында ұстады. Түркістандықтар боксшының әр дөп тиген соққысын ыстық қошеметпен қолдап отырды. Жекпе-жектің әр раундында Мұхаммед Сабыр бір бас жоғары көрінгенімен төрешілер шешімі екі жаққа бөлініп отырды. 63-5 келі салмақ дәрежесінде шаршалаңға шыққан боксшылар текетіресі төрешілердің басым шешімімен Базарбайұлының еншісіне берілді. Ширек финалға жолдама алған боксшының жерлестерінің қуанышында шек болмады. Бір-бірін жеңіспен құттықтап жатты. Мұхаммед Сабырды қолдауға келгендер арасында спорт саласының саңлақтары мен Түркістан облысы әкімінің орынбасары да бар. Ертай Алтайып көпшілікті олимпиада ойындарында ел намысын қорғап жатқан спортшыларды қолдауға шақырды. Бүкіл қазақ елін кезек жеңіспен құттықтаймыз. Келесі өзіміздің бауырымыз Мұхаммед Сабыр Базарбайұлы келесі кезеңге өтті. Бүгінгі жеңісі халқымызды әбден қуантты. Алдағы уақытта да осындай жеңістер көп болсын дейміз. Сол барлық біздің спортшыларымызға, Түркістан облысының бүкіл еліміздің спортшыларына тек жеңіс тілейміз. Алға Қазақстан! Айта кетсем, спортшы бірінші айналымда Испания өкілі Ойер Ибаретшені жеңген болатын. Енді ол келесі айналымда Гүржі елінің былғары қолғап шебері Лаша Гурилемен жұдырықтасады. Ширек финал жекпе-жегі бірінші тамыз күніне жоспарланған. Бексұлтан Бекбатша, Талғат Елеубеков, Түркістан 24.
Кезгелген тұрмысқа қажетті құралды, тіпті балаға ойыншығаларды кәсіпкерден тауардың техникалық қауіпсіздігін растайтын құжат сұрау керек. Әйтпесе жарлы, немесе улану сынды түрлі жазатайым жағдайлар орын алуы мүмкін. Ал оған тікелей кәсіпкер жауапты. Сауда және интеграция министрлігінің Түркістан облысы бойынша департаменті мамандары бүгін осындай мәлімдеме жасады. Олар аймақта әсіресе құрылыс материалдарының сапасы сын көтермей, техникалық регламенттен өтпей жататынын қоса кетті. Қарапайым ғана мысал, департамент өкілдері базардағы таразыларды тексеріп көрген, нәтижесінде аймақтағы 35 сауда орындарының тек 4-теуінің ғана таразылары метрологиялық талапқа сай келген. Өлшем бөлігін қамтамасыз ету саласындағы мемлекеттік бақылау департаментпен осы мақта шикізатын қабылдау пункттеріне қатысты профилактикалық бақылау жүргізілді. Тексеру жүргізу барысында олардың қолданатын автомобильді таразылардың міндетті салыстырып тексеруден өткізілмей пайдаланғандығы анықталды. Осы өлшем бөлігін қамтамасыз ету туралы заңның 19-шы бабына сәйкес мемлекеттік реттеуге жататын өлшем құралдар міндетті түрде метрологиялық салыстырып тексеруден өткізілуі тиіс. Шымкенттегі мұз сарайы мемлекет меншігіне қайтарылды. Спорт сарайы 2017 жылы заң талаптарын бұза отырып, жекенің қолын өтіп кеткен. Яғни 67.9% үлесі жекешелендіріліп, құны 1 миллиард теңгеге, нарықтық құнынан 8 есе аз сомаға сатылған. Прокурорлар спорт сарайын сатып алған ұйым жекешелендіру рәсіміне заңсыз жіберілген және аукционға қатысушы ретінде тіркелуге жатпайтынын анықтады. Сондай-ақ 5 жыл ішінде мемлекет ол ғимаратты жалға алуға 1 миллиард теңгеден астам қаржы жұмсаған. Қазіргі таңда Шымкент қаласының мамандандырылған ауданаралық экономикалық соты жекешелендіру нәтижесін жойып, шешім заңды күшіне енді. Түркістан облысының Сайрам ауданында жекеменшік тұрғын үйдің шатыры қора-қопсымен оның ішінде жиналған шөп өртенді. Қызыл жалын көрші үйдің шатырына көшкен. Абырой болғанда өрт дер кезінде сөндіріліп, зардап шеккендер жоқ. Ал оттың неден тұтанғаны белгісіз, қазір оның себебі анықталып жатыр. Осы орайда төтеншіліктер өрт кезінде дереу 101 және 112 нөмірі бойынша хабарласу керектігін ескертеді. Ал Алматы облысында тауда адасып кеткен 26 адам құтқарылды. Демалушылар Талғар ауданында Таусамалы таулы аймағындағы сауықтыру лагерінен 300 метр қашықтықта жолда адасып кеткен. Республикалық жедел құтқару жасағы адасқандарды көп ұзамай тауып, қауіпсіз жерге жеткізді. Демалушыларға ешқандай медициналық көмек керек болған жоқ. Табылғандардың ішінде біреуі ересек адам, ал қалғаны 25-і 8 бен 15 жас аралығындағы балалар. Жақан жаңалықтарына ойыссақ, Түркияда жасанды интеллекттің көмегімен толық метражды көркем фильм түсірілу бастады. Әлемде тұңғыш рет қолға алынып отырған бұл жобада фильмнің сценарийінен бастап, монтажына дейінгі барлығын тек қана жасанды зерде дайындайды. Фантастикалық жанрдағы 30-71 атты фильмде адамдар мен технология арасындағы қақтығыс туады. Сонда Метехан, Алпарслан, Фатих Султан, Мехмет сияқты тарихи тұлғалар адамзатты алапат соғыстан аман алып қалады. Фильмде ChatGPT, Google Gemini, Microsoft Go Pilot сияқты жасанды зерде бағдарламалары қолданылмақ. Бұл стартап жоба арқылы біз жаңа дәуірді бастадық деуге болады. Әрі жастарлы жұмыспен қамтып, үлкен шығармашылық ұжым құрдық. Әлемдік аренадағы жетекші компаниялармен серіктестік орнатып, елімізді жаңа деңгейге жеткізу үшін осы жолға шықтық. Біздің жобамыз елімізде жаңа технологияның, кино мен жарнама саласының дамуына ықпал етеді. Біз киноиндустрия саласында әлемде бірінші болып жасанды интеллект дәуіріне есік ашамыз. Ресейдің Волгоград облысында жолаушылар пойызының 9 вагоны рельстен шығып кетті. Алдын ала мәлімет бойынша отарба жүк көлігімен соғысқан. Пойыздың ішінде 800-ден аса жолаушы болған, 140-қа жуық азамат жарақат алған. Абырой болғанда аударылған вагоннан жолаушылар өздері қашып шығыпты. Оқиға орнында барлық жедел қызмет жұмыс істеп жатыр. Ақштың Калифорния штатында тұтанған өрт сөндірушілерге дес берер емес. Мамандар жалын аумағы Лос-Анджелес қаласымен шамаласы деп отыр. Тілсіз жаумен күресуге мыңдаған төтенше жағдайлар қызметкері, оннан астам тікұшақ тартылған. Әйтсе де өрт шыққан аймақтың тек 10% ғана бақылауға алыныпты. Қазір штаттағы жүздеген нысан күлге айналған.
2018 жылғы өрт кезінде де үйімізден айырылдық. Бұл жерде 89 жылдан бастап өмір сүріп келеміз. Орманда өмір сүруді жақсы көретіндіктен осында көшіп келген едік. Енді тағы да өрт үйімізді жалмауы мүмкін, бірақ мен оны тағы да қайта тұрғызып аламын. Англияның солтүстігіндегі Саундпорт қаласында балалар би мектебіне шабуыл жасалды. Жергілікті полицияның мәліметінше екі бала қайтыс болып, тоғызы ауыр жараланған. Қанды қылмысты жасаған 17 жастағы жасөспірім тұтқындалды. Олы көршілес Бэнкс қаласының тұрғыны болып шықты. Қантөгістің нақты себебі белгісіз, дегенмен Британ полициясы оқиғаны теракт деп қарастырып отырған жоқ. Болжамдарға қарағанда жасөспірімнің сыбайласы болмаған. Осымен қазірге келіп жеткен ақпараттар легі тәмәм. Жаңалық күтіңіздер.